Ағымдағы жылдың қаңтардың 11 мен 15 аралығында Солтүстік Қазақстан облысы аумағында жергілікті атқарушы органдары мен жұртшылық өкілдерімен бірлесіп тасымалдаушы жедел профилактикалық шарасы өткізіліп жатыр. Негізгі мақсаты қоғамдық көлік ішіндегі құқық бұзушылықтардың кез келген түріне мүлдем төзбеушілік қалыптастыру және жүргізушілер мен жолаушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Аталған іс-шара шеңберінде көлік ұйымдарының жетекшілері мен қоғамдық көліктердің жүргізушілері мен жолаушылары мен кенеттен туындайтын келеңсіз жағдайларға қатысты тез арада шаралар қабылдау нұсқаулықтары, сондай-ақ қоғамдық тәртіп бұзушылықтардың алдын алу шаралары өткізілуде.